Павлодардағы құбыр шығаратын KSP Style зауытының жұмысшысы қызмет барысында жарақат алып көз жұмды. 31 жастағы машинист әйел түнгі ауысымда құбырларды тиеп жатқанда металл құбырлар тұратын сөре опырылып кеткен. Қазір арнайы комиссия құрылып оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Құбырларды жинайтын стеллаждың бұзылуы пайда болды. Осының салдарынан келімі Наталья Леонтьевна жүктеу стөл мен стеллаждың элементтері арасында қысылып қалды. Осының салдарынан қайтыс болды. Қазіргі уақытта тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. На месте происшествия. Алдын ала болжам бойынша сөрелердің бүйіріндегі тіреулерді дәнекерлеу жұмыстары сапасыз атқарылған. Ауыр салмақты көтере алмай құлап отыр. Бір сөзбен айтқанда қайғылы жағдайға сөрелердің сапасыздығы себеп болды.